Ішкі істер министрлігінде республика күні атап өтілді. Елдігіміз бен егемендігіміздің айқын көрінісі болған ұлттық мерекемен тәртіп сақшыларын ведомство басшысы құттықтады. Бұл күн халықтың бірлігінің, ортақ тарихымыздың жетістіктерін және болашаққа деген үмітіміздің символы. Мемлекет басшысы өз жолдауында қоғамда заң мен тәртіп үстемдік етуі тиіс. Сонда ғана әділетті, таза және қауіпсіз Қазақстанды құрып ала аламыз деп атап өтті. Заң мен тәртіп сақшылары ретінде қоғамдық қауіпсіздік пен тыныштықты қамтамасыз ету бойынша біздің мойнымызда үлкен жауапкершілік жүктелген. Сіздердің күнделікті, кейде көзге ілінбейтін еңбектеріңіз қауіпсіздік пен тыныштықтың кепілі. Мерейлі мейрамға орай жанқиярлығы мен кәсібилігі, өз ісіне деген адалдығы жоғары бағаланған полиция қызметкерлеріне мемлекеттік және ведомстволық марапаттар табысталды. Министрліктегі мерекелік шараға қызмет пен сала ардагерлері қонақ болды. Ұлт рухын биікке жетелеген күннің өскелең ұрпақ үшін де маңызы зор. Салтанатты іс-шара концерттік бағдарламаға ұласты. Өнерімен көрермен көңілінен орын алған Қайрат Нұртас және тағы да басқа эстрада жұлдыздары қонақтарды әсем әндерімен тербетті.